Командир болғасын әрине екі есе қиындау. Не знали, в каких условиях, как говорится, будут, но они знали, что там их действительно убивают. Там война шла, потому что... Вижу, у вас сплоченная команда, классно, это дорогого стоит. Часто встречаю вопрос, когда у нас отказываются от армии, хотят уклониться от армии. В горы поднимаешься, задыхаешься все время, как дед старый. Приятно, что мы изменили, мы ветераны, это изменили очень... свое мировоззрение. Это нам, конечно, приятно, да. Үлкен құрмет, сондықтан бас ием. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін бізде кезекті подкастымыз, кезекті қызықты подкастымыз, өйткені өте өзекті, өте керекті бір тақырыпты қозғамаппыз. Осы тақырып бізде негізі қыста қозғалған, көріп отырғандайыңыз Марлен деген мырза келген бізге қонаққа. Бүгін енді тағы да бір қонағымыз бар. Қазбат республикалық бірлестігі, қоғамдық бірлестігі, Асқар Рамазанович Шымпеев деген осы Қазбат одағының төрағасы, қазір өзін жекелей таныстыра өтер, айта өтер. Және қасымызда Темірбеков Марлен Теміржанұлы. Бүгін енді біз сол кезеңдегі 92-2001 жылдағы Тәжік-Ауған границасындағы болған оқиғалар туралы, орысша айтқанда боевые действия дейді ғой, миротворческие боевые действия, сол туралы әңгіме қозғамақпыз. Әрине басында біз бірінші подкастта көбінесе эмоционалды түрде болды. Көптеген дүниелерді бірінші рет естігеннен кейін мен де бір ауыр мәселелер болғандықтан көп сұрақ та қоя алмадым. Ал енді бүгінгі подкастта біз ресми жалпы сандарға кішкене байлана отыра, ресми деректерге сүйенейік деп отырмыз. Сондықтан Асқар мырзаны әдейі шақырып отырмыз. Қош келдіңіздер, мырзалар. Қалай жеттіңіздер Өскеменге? Жақсы. Аман, сен нормально жеттік. Асқар Рамазанович, енді сол оқиғаны туралы айтып берсеңіз, өзіңіз туралы бірінші, сіз ол кезде кім болдыңыз, қалай болдыңыз, қазір Қазбат неден пайда болды, неліктен осы тақырып қазір өзекті болып жатыр ортамызда, республика көлемінде, сол туралы айтып кетсеңіз. Ақырын айта берсеңіз, біз мына жақтан сұрақ қойып отырамыз арасында. Тәжік-Ауған шекарасында 1996 жылы болдым. Завод командирі болғам. Степногорск қаласынан 55-71 әскери бөлімнен бір рота болып бардық. Жасыңыз нешеде ол кезде сізде? 22-демін. Лейтенант. Әскери атаққа лейтенант. Завод командирі. Бірінші завод командирі. Тәжік-Ауған шекарасында ПБО скалада тұрдық. Ескі Тавильдара жолында. Мост. Сол жерде тұрдық. Мост шатқалында тұрдық. Жалпы 4 ай болдық сол жерде. 4 ай болғанда 4 ай бойы бір орында тұрдық. Және де боевые выход, боевые дейді орысша айтқандай. Соған шығып тұратынымызда. Жалпы мост, ПБО мост, сондан ескі Тавильдара жолында мост Оби Химбо, Оби Харон екі өзен қиылысында сол жерде тұрдық. 3 взвод болып, екі пограничный взвод, үстінен прикрытияда, енді орысша айтқанда прикрытияда біз болдық. Бір взвод. Екі взвод пограничниктер астымызда болды. Мосттың өзінде. Сіз қай жол бардыңыз өзіңіз? 96. 96-та бардыңыз, е? Сонда бізде 92-де басталған, оға дейін барып келген сарбаздар болды. Қайтадан сізбен барғандар болды ма? Сіз барған кезде? Қайтала? Жоқ, бізбен барғандар бәрі жаңадан келген жас жігіттер, неге десеңіз, о кезде біздің частьтан әскери бөлімнен біздің негізі бір взводтан, не болмаса 10 адам жіберіп тұратында, олар енді келеді, дембілге кетеді. Өзіміз бөлек бір рота болып, 100 адам болып барғанымыз сол 96-да
55-71 әскери бөлімден бірінші рет барғанбыз негізі. Бәріміз бірінші рет барған бетіміз сол кезде. Енді орысша, допустим, қойсам, Мәулен мырза, сізге де бірге, вы ожидали, что там действительно военные действия? Потому что, менің білуімше, там жас жігіттер барды, срочники, которые даже не подозревали, да, что они могут оказаться там дегендей. Ну, кто-то, может, по своему желанию барды, кто-то по надобности барды, кто-то по приказу барды. Қалай болды жағдай? Как это было? Кто-то, может быть, думал, что это просто игра, дегендей, игра в войну. Кого-то, допустим, тянуло на ту же ребяческий героизм, можно сказать. Кто-то осознанно шел, допустим. Но в любом случае я знаю, что те, которые туда шли уже по контракту, они уже были готовы ко всему. Они знали, что там такие, ну, не знали, в каких условиях, как говорится, будут, но они знали, что там действительно убивают. Там война шла, потому что. Ну, поэтому как-то так вот на ваш вопрос. Мустар Рамазанович, сізде қандай ощущение болды, өзіңіздің жекелей? Енді командир болғасын әрине екі есе қиындау. Ответственность. Ответственность. Не үшін? Біріншіден ол қарамағымдағы әскери сарбаздар, және де командир болғасын өзін шешім шығарып, өзін сол үшін екі есе жауапкершілік болды әрине. Жауапкершілік болғасын сондай жағдайда. Жалпы негізі алдында біз дұрыс айттық па, дұрыс айтқан жоқпыз ба? Сол 92-2001 жылдары общий саны қанша болды? Барған сарбаздардың саны 9.000-ға жақын. 9.000-ға жақын. Жалпы айтып кетейін, негізі 20 толық ротация болды. Бірін-бірін ауыстырған 500 адамнан. Шекара қызметінен 2 рота, 100 адамнан 200 адам. Және де қарау күштерінен 1-ші мен 5-ші батальонға дейін Қапшағайдан ВДВ-дан барды. 2 ротадан, және де 5-ші батальоннан былай қарай Сарыөзек пен Атардан бара бастады. Отар қазіргі. Қазіргі Отар. 95-тен 94-тің аяғы 95-те Атар мен Сарыөзек бастады. Және де бір рота ішкі әскер, бұрынғы ішкі әскер, қазіргі ұлттық ұлан. Ол кезде 55-84 Шымкент қаласындағы әскери бөлім. Алматы қаласынан әскери бөлімден, және де Степногорск қаласы әскери бөлімден барып бірін ауыстырып отырды. 3-4,5 ай сайын 20 толық ротация болды 99-ға дейін. 99-шы жылдан бастап 4 толық емес ротация болғанда 200 шекарашылар ғана қалды. Ал енді қарау күштерінен Отар мен Сарыөзек, және де ішкі әскердің әскерлері, олар 99-дан бастап бармай қойды. 4 толық емес, неполный ротация, тек қана шекарашылар барды 200 адамнан, 100 адамнан. Толық емес. Сонда жалпы санағанымыз 9.000-ға жақын әскери, Қазақстан әскерилері болды. Неге десең 9.000 дегенім 2 рет барғандар бар. Әсіресе солдат срочный службаның 1,5 жылдың ішінде 2 рет барып үлгергендер. 2-ден артық барған жоқ, 2 рет барғандар көбі бар. Офицерлер, прапорщик, контракт келісімшарт бойынша әскерлер, олар 3 рет, 4 рет барғандар бар. Қайта-қайта ауысып 92-ден 2001-ге дейін. 4 рет барғандар бар, 3 рет барғандар бар. Көбі 2 рет, 3 рет офицерлер. Ал енді әскери срочный служба солдат балалар, солдат пен сержанттар 2 реттен артық барған жоқ. Көбі 2 реттен барғандар бар, 1 рет барғандар бар. Солардан жаралы болып кеткендар
келмей қалғандар саны қандай, қанша? 8 жылдан артық, сол 92-ден 2001-ге дейін көлемінде Қазақстанда 50-ге жақын, 50-ден артық әскери қайтыс болды. 400-ден артық жарақат алды. Қазіргі таңда олар мүгедек болып отыр. Мүгедектер болып отыр. Қазір мүгедектеріміз, мыңнан артық мүгедегіміз бар қоғамымызда. 50-ден артық бала қайтыс болды. Енді үлкен қаттығы сол 95-тің 7 сәуірінде бір үлкен қаттығыста 17 сарбазымыз қайтыс болды. 33-і жарақат алды. Сол бір бойда. Сондай қалғандары. Кәдімгі соғыс болды ғой, кәдімгі соғыс. Әрине, соғыс болды. Шекараны күзеткен кезде қаттығыстар болып тұрды, әрине. Неге десеңіз, мынау содырлар, контрабанда, жаңағы қару-жарақ, нашақорлық, жаңағы наркотрафик, оны бәрін өткізіп тұрады. Соған бөгет болып, шекарада тұрған қазақ жауынгерлер болды. Бұл туралы міне біздің одағымыздың көмегімен және де мынау бірінші деректі фильм түсіргенбіз. Режиссер Рустам Адинаев метрофильм мен Алматыдағы метрофильммен документальный 50 минут. Және де режиссер Уздақбаев пен жақында осы былтыр емес алдыңғы жылы көркем фильм шықты, оның сериялық Казбат деген. Казбат көрген шығарсыздар, иә? Сол Казбат деген фильм шығардық. Оны көбінесін ішкі әскер, бұрынғы ішкі әскер, қазір ұлттық ұланның арқасында солар көбінесін финансовый поддержка солар жасады. Оған әрине себепкер болған сол кездегі ұлттық ұланның қолбасшысы генерал Жақсылықов болатын Руслан Фатихович, және де марқұм генерал Сатып болған. Солардың арқаларында осы художественный фильм шықты. 17 сарбазымыз, қайтқан 17 балалар сарбазымыз туралы. Сол көркем фильмді шығарған кезде өзіміз консультант ретінде ардагерлеріміз болды. Консультация алып отырды, қалай болған? Қалай болған, не болған, оны бәрін нетіп отырдық. Көрдіңіздер ме, сол шынайы дүниеде, на живом дейді ғой, на реальных событиях, сондықтан міндетті түрде көріңіздер. Мүмкіндік болып жатса біз ссылкасын қойып қоямыз, жәнегі документальный киноның да ссылкасын астына қойып қоямыз подкастымызына. Міндетті түрде көріңіздер, өйткені ауызбен айтқан ол біреу, ал көзбен көріп, оны визуально ощутить ету дейді ғой, енді орысша айтқан кезде ол бөлек. Ал енді қазіргі таңда Казбат қоғамдық бірлестігі, оның мақсаты не? Және де ол бізге керек па? Керек па дегенде керек әрине, бірақ жағдайларыңыз қалай, сіздерді қазір елеп ескеріп жүрген адамдар бар ма, поддержка бар ма деген сияқты қандай жұмыстар жасап жатсыздар? Өйткені қазіргі таңда Таджик-Ауған соғысындағы ардагерлер, сол кезде болған жігіттеріміз қолдаулары қазір жақсырақ деген сияқты. Өйткені до этого бұл туралы әңгіме көп болмайды ғой. Біз Ауғанстан соғысын біле тұғымыз, оны бізге деректі фильмдер арқылы, история арқылы, тарих арқылы, политика арқылы біліп жатамыз. Ал бұл жағдайлар туралы көбінесе біле бермейді қарағалық. Сол туралы айтып кетсеңіз. Негізі Таджик-Ауған шекарасындағы қатысқан қаттығыстағы ардагерлеріміз Қазақстанның түкпір-түкпірінде ғой қазір, иә? Қазақстан бойынша. Сол ардагерлер кезін біз 20-ші жылдан бастап ардагер заңына іліктік. Басқа мемлекеттердің арасында қимылдарға қатысқан қатысушылар деп. Содан бастап негізі статусымыз бар. Ауғандар соғыс ағаларымызбен бірге теңестірілдік. Содан бері міне алып атқан пособияларымыз бар, спецпособияларымыз бар. Біраз жеңілдіктер бар, әрине, оны етуге болмайды. Үкіметтен көмегім келіп тұрады, әрине, бар. Біздің одағымыз негізі мақсаты
мынау Тәжік-Ауған шекарасында қайтқан балалардың ата-аналары бар, туысқандары бар. Соларға әлеуметтік көмек жасасақ па деп ашылған себебіміз, міне уже 15 жылдан асып кетті ашылған одағымыз. Сосын және де осы нақты ардагерлерге арамызда мүгедектеріміз де бар, жаңағыда айтып кеттім. Сол мүгедектерге көмектесу, әлеуметтік жағынан және де моралдық деген сияқты көмек беру деген сияқты. Және де осы жасөспірімдерге үлгі болып әскери патриоттық рухта және Қазақстан патриотизмге тарту, сол және де тікелей осы мектептерден, колледждерде сондай ашық сабақтарда, ерлік сабақтарында қатысып, сондайларда және де әскери спорттық іс-шаралар өткіземіз. Мынау қайтқан балаларымыздың атағын шығарып, қаншама әскери спорттық шаралар өткіземіз. Волейболдан, мини футболдан және де әскери спорттық түрлерінен, мынау автомат бұзу деген сияқты, кір көтеру, неден тартылу деген сияқты, турниктан тартылу деген сияқты, қыздарға президентский тест бойынша және де алғашқы медикалық көмек көрсету, және де сонау ОЗК деген нелерді кигізу, және тікелей автомат толық емес бұзып шашу, соларды бәрін қаншама мектептерде өткіземіз. Өзіміз анда-санда көбінесіне де өзіміз спонсор боламыз. Сол балаларға жаңағы марапаттарын, кубоктарын алып беріп, сол ол өздеріңіздің шынайы ниеттеріңізбен құрылған дүние ғой, негізі. Шынайы ниеттеріңізбен көріңіздер. Мне кажется, это достойно похвалы. Почему? Потому что сейчас мы иногда просто так бумажку с улицы убрать, иногда бывает лень. Или говорим, это не мое, это не надо. А здесь большое дело делается, үлкен іс. Және Асқар Рамазанович айтқандай, рухани дейді ғой, моральная поддержка беру деген чего стоит. Осы жолы өзімде болып көрдім, бір отбасына бардық, сол кезде Асқар Рамазановичпен бірге. Үлкен іс, ол үлкен сауапты іс деп ойлаймын. Сондықтан рахмет сізге ең басынан. Рахмет, өйткені бұл жұмысты әрине сіз жалғыз өзіңіз емес, бірге жасап жүрсіздер. Вижу, у вас сплоченная команда, классно. Это дорогого стоит. Вот, Марлен Мырза, подскажите, как вы себя сейчас ощущаете? Вы же тогда были просто, получается, солдатом, сарбаз болдыңыз, ваш командир. А сейчас в жизни как? Приятно вспоминать? Конечно, приятно. Просто на тот момент, конечно, я Аскара Рамазановича не знал, так как мы в разные периоды там были. Но все равно, чувствуется. Потом, такой интересный момент расскажу. Шел я с рыбалки, я в никаких ветеранских организациях не состоял, как говорится. Участвовал в боевых действиях, отслужил. Вернулись? Да, уже лет 25 больше прошло, с армии как вернулся. Естественно, ни на какой госслужбе я не работал, как самозанятый. Шел с рыбалки, можно сказать, смотрю, то ли 9, то ли 7 мая. Стоят ребята все в формах, в афганках, с орденами, с медалями. И дождь шел. Я как раз под козырек зашел такой от дождя. И они вышли в это время. Стою, смотрят, что-то говорят про таджико-афганскую границу. И я такой ухом. Я говорю, тоже там, и давай тут начали разговаривать, пообщались, потом я зашел туда вовнутрь, сам уже с Аскаром Рамазановичем познакомился официально. И начали расспрашивать, естественно, с какой роты, в какой период были. А сейчас в жизни что? Друзья, бача, как командир, это общественное видение, конечно, это очень дорого стоит, конечно. Вот эти все мероприятия, которые сейчас проводим все вместе, это очень классно вообще, ощущение такое. Очень хорошо. Да. Классно. Аскар Рамазанович, сіз бағана айтып кеттіңіз, мақсат қайтып кеткен солдаттар, сарбаздарын есіне түсіріп отырып, олардың атын шығару дегеніңіз. Тас қойып жатсыздар, қазір? Неше тас қойылды мектептерде? Ол процесс қалай жүріп жатыр? Қолдай ма? Мектеп қолдай ма? Басшылықтар қолдай ма? Қалай болып жатады ол процесс? Ол енді тікелей мынау қайтқан балалардың мектептеріне, оқыған мектептеріне көк тастарын қойып жатырмыз.
пәленше мектептің оқыған түлегі деп, Тажик ауған шекарасында пәленше уақытта қайтыс болған деп. Сондай әскери рухта тәрбиелеу және де жасөспірімдерге сол мектептің оқушыларына қандай үлкен үлгі ғой. Пәленше осы мектепте де ағаларымыз оқыған пәленше қандай герой болған Тажик ауған шекарасында. Әрине ол сосын сол мектептерде сол әскери патриоттық спорттық жаңағы қайтқан балалардың атынан спорттық шаралар өткіземіз. Сондай себеппен ата-аналарына көмектесіп, мысалы Ақмола облысы. Өткенде көрдіңіз ғой мектеп Тетнинаға. Получается, та работа, которая была 25 лет назад, тогда на границе, она имеет большое значение. Ну, с политической точки зрения, да, в рамках ОДКБ это было сделано, государство направило, вы пошли на защиту Родины, получается, мы все равно защищали от рубежей, внешних рубежей. Да, от внешних рубежей, но чтобы к нам не попали злые силы, так скажем, да, если таким бытовым языком говорить. А вот сейчас, который вы делаете, вот что важнее, если вот сравнить? Потому что мне, допустим, понятно, как бы с исторической точки зрения, что это война была, а вот сейчас, мне кажется, она более даже важнее делать то, что вы делаете. Или я ошибаюсь? Нет, почему нет? Это совершенно правильный вопрос. Сейчас то, что занимается общественный день, Казбат, допустим, вот сейчас Оскар Рамазанович сказал, там, допустим, те же военно-патриотические занятия в школах, в основном в школах акцент ставится на школы, потому что молодежь растет. В основном начальные классы, и мальчишки там, допустим, тот же вот самый, допустим, простому обывателю это как бы пустяковое дело, там, тот, который солдат, автомат разбирает, а это их уже как бы уже притягивает, у них появляется какое-то чувство как бы ответственности, что ли. Интерес. Да, интерес такой. Поэтому я думаю, в дальнейшем будущем это очень важно. Очень важно военно-патриотическое занятие, потому что это их как бы воспитывает в правильную сторону, как бы. Думаю, так. В принципе, понимать, да, что есть государство, что есть не только права, есть и обязанности, да. Почему я этот вопрос затронула? Потому что сейчас я сама как педагог, сама как, может быть, мать, часто встречаю вопрос, когда у нас отказываются от армии, хотят уклониться от армии, что мне это государство дало, почему я обязан что-то делать ради него, даже просто работать ради государства. Вот такие вопросы очень часты. Как вы вот уже на протяжении многих лет, даже не сколько как военного опыта, а сколько как жизненного опыта, что бы вы сказали молодежи, что нужно делать, как поступать в такие моменты, что бы сказали, может быть, родителям, потому что иногда бывает, что ребенок хочет, а родители не отпускают. Может быть, в силу там своих страхов каких-то не отпускают воевать. Это же, воевать, говорю, на срочную службу, да. Тут опять же, лично мое субъективное мнение, молодой человек, тот, который, допустим, ту же школу заканчивает, допустим, тоже, призывают в армию, они начинают, вот вы как говорите, отклоняются от службы. Есть такая категория людей, конечно, которые, допустим, не хочет человек просто, ты же не заставишь его. А вот его надо как бы заинтересовать со школы. Со школы заинтересовать, до этого был вопрос, надо его заинтересовать. Также и в прошлой передаче, по-моему, был такой же подобный вопрос. Не все молодые люди сейчас, допустим, скажем, что они прям такие пацифисты такие прям. Нет, почему? Есть хорошие у нас пацаны. В основном сейчас, допустим, тех же мероприятиях, когда в военно-патриотических школах ходишь, молодцы пацаны. Вот Оскар Рамазанович очень часто проводит эти занятия все. Я не знаю, в плане военной подготовки они молодцы. А если, допустим, если как вы говорите, и родители сами говорят, типа там, не отдам служить, я думаю, что от этого никакого будущего у нас поколения, допустим, там, хорошего ничего не ожидайте, так сказать. Что тут уже от молодого человека самого зависит. От его самосознания, да? Оскар Рамазанович, расскажите, пожалуйста, бірінші не туралы? Қазіргі таңда осы Қазбат одағының, республика одағының жалпы мүшесі қанша адам? Қиын ба тарту
бұрынғы жауынгерлерді, ветерандарды тарту қиын ба? Мүмкін есіне алғысы келмей сіздерге қосылмай жүргендер бар шығар. Енді сіз әр қайсысымен жекелей сөйлесесіз ғой, тартасыз, дәріптейсіз. Енді көбі енді біраз балалар көбінесе одағы білгендер бәрі одағымызда, арамызда араласып, қолдап нетіп жүреді. Біраз балалар бар, әрине осы еске түсіру қиын деген сияқты, солар енді одағымызға кірмей өзімен өзі өз бетімен жүргендерді ардагерлер көп, әрине. Енді ол әр адамның өзінің сана сезіміне байланысты, әрине. Бірақ жалпы өзіміз әскери патриоттық рухта балаларға сабақ, ерлік көрсетіп, өзіміз сабақ өткізіп, ерлік сабақтарын өткізіп, сондай отансүйгішке үйрету деген сияқты. Қазіргі таңда мынау Марлен бауырым айтып кеткендей, ол балаларды біраз сана сезімі дұрыс, әрине, көбі барамыз әскерге, әрине деп, міндетті түрде деп. Қазір ол балаларға қарағанда қайта қыз балалар көбі әскерге барғысы келеді. Мен негізі өзім ойлаймын, осы альтернативный жағынан, бір пробный жағынан ба, осы әскерге кәдімгідей жарты жылға ма, не болмаса бір жылға қыз балаларды да на добровольной основе. 36-шы Конституциямыздың 36-шы бабы байланысты ер азаматтарға бәріне міндетті түрде ғой әскерге бару. Ал енді қыз балаларға мысалы келісім шарт бойынша өз еркімен барғысы келетін қыздар өте көп қазір мысалы. Мен өзім алғашқы әскери және технология сабағынан пәнінен сабақ берем. Көбі қыз балалардың көзқарасы әскерге қайта барғымыз келеді дейді. Сондай бір заң шығарсам ба деп ойлаймын да. Сол кезде мысалы ол балалар мен қыз балалар бірге әскерде қызмет етсе, көбі балалар анау намыс деген бар ғой. Ер азаматтың намысы қалай қыз балалар әскерге барып жатқанда мен неге бармаймын деп сол кезде кәдімгідей бір сана сезім ояна ма деп ойлаймын да. Ол оған заң шығару керек. Қыз балаларға бөлек жататын казарма, орын, условия бәрін жасау керек, әрине. Стандарттар бөлек болады, бөлек жататын орындар бөлек жасау керек қой, әрине. Сонда да мен ойлаймын да, негізі көп барама деп ойлаймын да. Ол балалардың сол кезде, неге десеңіз, қыз балалар барып жатқан кезде ер азаматтың сана сезімі ояна ма деп ойлаймын да. Намыс деген, ер азаматтық намыс қалай? Қыз балалар барып жатқан кезде мен неге бармаймын деп сондай бір туыну неге мүмкін да. Ойланады. Ойланады. Неге десеңіз, мен өзім сөйтіп ойлаймын, солай болса ғой деп. Және де осы біздің әскери патриоттық сана сезім деген әскерге былай жақын нету үшін мен ойлаймын, осы мектептен бастау керек. Бізде мысалы қазір алғашқы әскери және технология дайындық аптасына 1 сағат. Бұрын совет үкіметі кезінде аптасына 2 сағат болатын да. Сол жылына 34 сағат, бұрынғы 34 сағат емес 78 сағатқа көшсек, бұрын 78 сағат аптасына 2 сағат болатын да. Сол кезде және де әрине материальный часть мектептерде қорғаныс министрлігі жағынан көмек болып сөйтіп нетсе, сол көбі балалар осы содан да үйрене ме деп әскерге мысалы. Бара алмайтындар бар әскерге, денсаулық жағынан әскерге бара алмайтын балалар бар мысалы. Сол балаларға міндетті түрде осы мектеп қабырғасынан үйрете ме деп сөйтіп ойлаймын да. Негізі аптасына 2 сағат, кем дегенде 2 сағат болса, мысалы дене шынықтыру аптасына 3 рет қой. Мысалы жарайды 3 рет емес, кем дегенде бір аптасына 2 рет болса, соның өзінде қандай бір үлкен ғанибет болушы еді деп әскерге дайындық. Оскар Рамазанович, расскажите,
Теперь давайте вернемся к тем событиям, к тому времени, насколько было тяжело или не тяжело, как это было. Потому что мы тогда услышали много чего. Нам рассказал Марлен Мырза. А с вашего, может быть, с точки зрения, может быть, как командира, наверное, больше. Не как именно солдата. Потому что у вас же все равно видение другое было. Именно там, вот 4 месяца, 3 месяца, как проходила служба, насколько было тяжело? Да, конечно, тяжело было всему личному составу, а командирам вообще вдвойне тяжелее. Почему? Потому что, как я вам уже до этого говорил, командир – это ответственность, во-первых, за личный состав, и, конечно же, принятие правильных решений, быстрых правильных решений, это во-вторых. И во время боевых столкновений страх присущ любому нормальному человеку, присущ страх. И в лице командира не показать страх личному составу, вот это самое тяжело было, это не показать страх, чтобы личный состав не видел твой страх. Паники, это, да, чтобы не было паники, конечно же. И в зависимости от ситуации принимать правильные, быстрые решения и так далее. Это было, конечно же, как командиру вдвойне тяжелее. Это я уже говорил. А вот как вы считаете сейчас уже, вот эти 3-4 месяца, даже с военными действиями, может быть, они видели и смерть, и ранения, и все, это повлияло на дальнейшую жизнь этих солдат? Конечно же. Бы они просто прошли бы в срочную службу и вернулись бы домой? Участие в боевых действиях, вообще в любых боевых действиях, боестолкновениях, воспитывает у солдат и вообще, во-первых, принятие правильных, точных решений. Само собой, конечно же, вырабатывает мужество, героизм, патриотизм, любовь к родине, любовь к жизни, самое главное, любовь к жизни. Жизнь – это самое дорогое, что у человека есть, это жизнь. И любовь к жизни, уже мировоззрение солдата, участвующего в боевых действиях и боевых столкновениях, конечно же, другое. Даже если сравнить, допустим, людей, которые сейчас вот служба в армии год, даже этот год службы в армии и тот, который не служил в армии, если сравнивать, это две разные вещи. Потому что человек, который прошел школу, армейскую школу жизни, он уже становится более решительный, мужественный, уже правильность его действий, поступков уже совершенно другие по сравнению с тем, который не служил в армии. Уже это две разные вещи. Это однозначно, их вообще даже сравнивать нельзя. Почему? Потому что да, это школа мужества, это очень большая школа мужества. Армия – это школа мужества. И армию никак не пройти заочно. Ее надо почувствовать, ее надо пройти самому. Это каждому мужчине это надо все это пройти. На то это и есть как раз таки испытание не как человека, как индивидуума, и само собой как мужчины. Военного, да? Да, испытание, это армия, это очень сильное испытание для человека. И само собой, конечно же, армия вообще нужна всем. С точки зрения моей личной зрения, и вообще я сторонник, у меня дети, вот у меня военный сын, старший военный сын, младший вот сын тоже обязательно в армию пойдет, это однозначно. Хотя, не противились? Нет? Нет, у меня сын у меня пошел по моим стопам, закончил Петропавловское высшее военное командное училище Национальной гвардии. Сейчас офицером, старший лейтенант Национальной гвардии служит на должности замкомандира роты. То есть пошел по моим стопам. Это, конечно же, приятно. Младший сын у меня, конечно, кішкене
нағашыларына тартқан. Ерке? Ерке, енді кенже болғасын әрине ерке, біріншіден, екіншіден кішкене бояу да, кішкене нағашыларына тартқан спокойный сосын да. Ну, бірақ сонда да әскерге міндетті түрде барады. Оған даже әңгіме де жоқ, оған міндетті түрде бару керек. Неге десең, ол школа, да. Школа мужества, да? А вот недавно мы вернемся к вопросу девочки. Я пропустила этот момент. Свое мнение хотелось бы сказать, что армия для девочек, Оскар Рамазанович выдвинул такую идею. Мне она показалась очень импонирует. Почему? Потому что сейчас не только у мужчин, у женщин проблема с тем, что они не знают, чего хотят в жизни, с тем, что нету дисциплины, с тем, что не понимают, там, начинают какое-то дело, не завершают, или там какой-то ответственности тоже нету у женщин. Мы обычно мужчинам все накладываем, и ответственность, и они должны зарабатывать, и они все должны делать, но у женщин же тоже должно быть. Ну, вот я думаю, какая-то вот дисциплинарная... Вот, здесь Оскар Рамазанович, я так думаю, что идея была Оскара Рамазановича, это, ну, мое, опять же, мнение, чтобы, ну, допустим, вот про девчонок говорили, чтобы это давало импульс парням, да. Парням. Да. Ну, это мое такое понимание. Нет, ну это понятно, что это как бы основная идея, это инструмент такой, но вот девочкам тоже не помешало бы, мне кажется, да? Почему? Конечно. Потому что мы встречаем сейчас очень много инцидентов, когда девочки не знают, куда свои эмоции выплескивать, и у них начинаются драки между девочками. Именно после подросткового возраста, 18-17 лет, какие-то... Некуда девать свою энергию. Да, они не начинают ослушиваться своих родителей, у них какое-то свое мнение, тем более сейчас век вот этой информации, чего-то много всего, всякие соблазны, и это была бы тоже хорошая школа. Почему я так говорю? Потому что есть интернатное воспитание, насколько бы оно плохое не было, оно воспитывает дисциплину у девочек. И вот здесь вот, если, ну, не повезло, может быть, да, в кавычках, скажем, девочке воспитываться в интернате, она живет там дома, опасным еркесі, и тут бы какую-то, может быть, школу жизни такую небольшую тоже. Интересно, надо и поизучать эту тему. Вы мне мысль закинули хорошую, Оскар Рамазанович. Да, между прочим, во многих зарубежных странах, вот взять Израиль, Корею, Северную Корею, да, там сплошная мобилизация. В Дании, например, это полностью мужчин, знание женщин, военного дела. Да, знание военного дела у них поставлено независимо на от пола, конвейер, да, независимо от пола, все должны служить в армии, пройти эту школу, допустим. И взять, например, ту же, допустим, израильскую армию, да, там, допустим, и призывать, ну там, видите, добровольно, принудительно все. А я бы предлагал в Казахстане для девочек на добровольной основе. Многие девушки захотят, и многие пойдут. Соответственно, конечно же, если позволяет здоровье, многие пойдут отслужить, даже если взять альтернативный, как вариант, пилотный вариант, например, полгода, это уже тоже, это очень большая школа будет. Во-первых, это будет стимул для мужчин. Уже намыс, ер азамат, қалай. Толчок. Да, вот өте мықты импульс болушы ер азаматтарға. Және де қыз балаларға да әрине, да, өздеріне, мысалы, чтобы себя испытать деген сияқылды, на что она способна деген сияқылды, было бы, конечно же. Ну и, конечно же, нашей современной, почему нет интереса службы в армии? Почему? Потому что нет социальной защиты. Вот, допустим, те, которые отслужили в армии, вот сейчас, вот, допустим, появился закон, после службы армии могут поступить в высшее учебное заведение, там, например, на грант поступить. Это, конечно, хорошо, но это было бы, конечно, еще лучше, если бы, допустим, какие-то были льготы, допустим, те же даже в банковской сфере, например, отслужившим в армии, например, под маленькие проценты, если давали бы кредиты, да, жилье, да, ипотечное кредитование, которые служили в армии, желающих отслужить было бы очень много. Тем более год всего лишь. Да, вот, допустим, всего лишь год, поэтому я, допустим, как за основу можно было бы, конечно, рассмотреть и такие варианты, тогда было бы желающих в армии пойти служить было бы очень много. То есть допустим, да, за интересы. Сейчас, да, многие, молодежь, конечно же, большинство, они, конечно же, хотят служить в армии, но сейчас большинство, конечно, да зачем напрасно
пропустим год, там, да, допустим, да, лучше я Лучше пойду поучусь. учиться, да. Это многие считают. Хотя они, поступив даже в институт, многие и там толком и не учатся, допустим. Да. Отслужив в армии, поступай без проблем. Никогда учиться никогда не поздно. Да, это точно, Поэтому, верно. Просто это был бы хороший социальный лифт для молодежи, да? И еще за год, мне кажется, они очень хорошо повзрослеют. Абсолютно точно, Да? Все равно меняется, мне Конечно. кажется, мышление. И он уже придет, возможно, поступит даже не туда, куда хотел. Возможно, жизнь поменяет. Совершенно верно, да. А у вас вот тогда на границе таджико-афганской, под вашим командованием, столько молодых ребят, они раскрывались по-другому? Вы можете вот описать, были случаи, вот он такой пришел, а раскрылся у него какой-то, может быть, талант, или человеческие какие-то качества раскрылись, или перевоспитались каким-то образом. Все равно вы, наверное, больше как воспитатель, наверное, да? Ну, командир, офицер, да. Понятно, это военное положение. офицер как боевой. офицер, наверное. Какие есть воспоминания в случае? Ну, во-первых, конечно... Тентек болып келді, мысалы, бір бұзық болып келді, анда. Мысалы, Тажик-Ауған шекарасында болған кезде, мысалы, менде қарағандың бір баласы болды да. Әскерге амал жоқтан келген да. Кезінде қарақшы болған ғой. Қарақшы болған, мал ұрлаған, мынау енді жас кезінде. Сосын, когда у него стал вопрос или же в армию, или же в тюрьму, то он, конечно, выбрал армию. Әскерге кеткен, әскерге келгесін, мынау уже әскери бөлімге түскесін, мынау Тажик-Ауған шекарасы деп, ол кезде енді жас балалар, 19-20 жастағы балалар, біріншіден романтика деген сияқылды. Ол енді, да, әрине. Ол біріншіден, екіншіден әрине контракт келісімшарт болғаннан кейін 3 ай, 4 ай мысалы барып келгеннен кейін сол кезде әскери подъемный ақша беретін, денежный, материальный. Ол кезде мысалы 95-96-таларда 40 мыңдай теңге болатында. 40 мың теңге ол кезде біраз енді ақша. Көп ақша. Енді кәптен көп емес, но сонда да көбі мысалы әскерден келіп тойлағандар ба, өзінің тойларының жағдайын әке-шешеме ауыртпашылық жасамайын деп, үйленейін деп, сондай пландармен барып, Тажик-Ауған шекарасына барып келіп, сөйтіп тойлағандар бар, мысалы, сондай нелер болды әрине. Ол материальная часть, это, конечно, вопрос тоже один из основных, конечно же. Как раз разруха после... 90-шы жылдары әрине ол кезде мынау ақша кәдімгідей ақша жоқ, ақшаның кәдімгідей құны бар деген сияқылды көп ауылдарда мынау ақша көрмегендер бар да, және теңге шыққан. 90-95-96 жылы негізі теңгеміз 93 шықты ғой. Сол кезде мысалы теңгені көрмегендер бар, мысалы ауыл жерлерде. А бұлар 40 мың теңге, 30 мың теңге алып барған әскерден кейін, ол қаншама, ол біраз ақша, ол негізі ауыл жерлерде кәдімгідей үстінен қосып машина алғандар бар, мысалы, енді ол енді әр адам қалай жұмсаса да өзі біледі ғой. Сол үшін мысалы сол кезде әрине романтика, сол кезде 2 рет барғандар бар, мысалы, 2 рет барып 2 есе ақша алып келгендер бар, мысалы. Сондай вопростар болды әрине, конечно же. Ал қиындық жағынан алдында Марлен мырза айтқан, содан кейін біз кездесулерде де айттыңыздар, Тажик-Ауған шекарасында таулы жер болды, Енді мысалы біздің Атбасар жақтан, енді көгал жерден, жазық жерден барған жігіттерге қиын болған шығар, физикалық жағынан мүмкін. Әрине, біріншіден атмосферное давление дейді ғой, енді атом орыстар, повышенное атмосферное давление, горный воздух, конечно же, первое время было очень тяжело. Адаптация шла около недели, шла, конечно, адаптация, там очень было тяжело. Енді адам баласы бәрін үйренеді ғой. Бір-екі аптадан кейін уже үйреніп алғасын, ол... В горы поднимаешься, задыхаешься все время, как дед старый. Задыхаешься, там воздух разряженный, горный Бадахшан. Атмосферное, да? Как я говорил, 2000 метров над уровнем моря, это другое атмосферное давление. Там быстро задыхаешь, потом короткими остановками. Адаптация вот действительно недели-две, наверное, тогда мы пока привыкали к этому. Сложно было, да, тогда. А были ли у вас на памяти случаи, когда хотели уйти, уехать?
психологическое давление было. Для них это все было страшно, сложно. Может быть, не понимали, поехали, а потом, когда вот первые выстрелы, страх все равно вы сказали, да, он присутствует постоянно, тревога, которые отказывались или прям приходили к вам, что хотим уехать, ауылға қайтамын деген сияқты қара сөзбен айтқан кезде. Сондай жағдайлар болды ма? Әлде әскери сразу үйренеді ме? Жігіттер үйреніп, адаптациядан өтіп дегенде? Жоқ, это сондай кәдімгідей мынау жоқ ауылға қайтам деген ондай болмады. Неге десең, ол жерден қайту өте қиын. Не понимали, да? Что это служба, да. долг. Да, там факт приняли уже. Уже әрине бәріне барардың алдында бәріне айтылды, келісімшарт толтырылды, әрине бәріне түсіндік. Бәрі білді қайда баратқанын, соғысқа баратқанын бәрі келісімшарт қол қойған кезде бәріне бәрі білді, дайындалдық. Енді сондай қатты қиын болатыны әрине сезілмеді. Мынау продукты жағынан, доставка провизии, материальное обеспечение, продовольственное обеспечение деген сияқтылар олар өте қиындау болды. Неге десеңіз, әсіресе қыс кезінде мынау жолдар қар түссе, жолдар жабылып қалады, қардың орнына жаңбыр жауады, жаңбыр жауғаннан кейін сел, оползень деген барады, жолды жауып тастайды. Оны 5-6 күн ашқанша дейін солай бір кәдімгідей доставка продуктов питания была тяжелая. Конечно, были периоды перебоя с продовольствием. Арене. Но мужественно переносили все тяготы и лишения воинской службы. Конечно же, таких прям жоқ мен қайтам сөйтем дегендер арене болған жоқ. Хотя было тяжело. Конечно, было тяжело, очень тяжело. Особенно продовольственное обеспечение было тяжело. Летом было намного попроще, там уже меньше дождей, снег, перевалы были более-менее открыты. Были возможности, когда совсем доставлять не было возможности, на вертолетах доставляли, скидывали прямо. Да, вот, провизию, были такие моменты, что уже все уже край никак, продовольствие закончилось. Один раз нам тоже вот так скинули. С вертолета скидывали прям, не приземляясь, там, потому что приземляться некуда. Прямо на ходу скидывали прям с вертолета. Были и такие случаи, конечно же, да. Получается, тем, которые летом проходили службу, были там, легче было, да? Немного легче, да. Немного легче, как чем зимой, да. Все-таки немного теплее. А тут я, как и говорил, я, допустим, зимой был в зимний период, мы спали в спальных мешках. Мы даже не раздевались, честно, чего греха таить. В этих же вагонках лезли туда в мешок, оттуда вы просто единственное снимали сапоги, естественно, сапогами туда не полезешь. Вот так уползали оттуда, потом почешешь, опять пошел на службу, автомат взял на свои позиции. Сложно было, как-то мужественно переносили все это. Это, наверное, благодаря командирам, благодаря службе, да. Обучению, которое вы прошли. Поддерживали нас морально. Обучение же было специальное, да, до отхода? От 2 до 3 месяцев подготавливали. Вот, допустим, ротации были по 3-4 месяца. Как только отправили роту на таджико-афганскую границу, передохнув недели-2, уже начинали набирать другую роту, уже готовить. В течение 2-3 месяцев уже начинали готовить других молодых, уже готовили на замену тем. 2-3 месяца готовили, как только приходило время замены, ротации, то есть, я говорил, 20 полных ротаций, по 500 человек было, как только и отправляли уже других на замену этим. Где-то из-за погодных условий могло затянуться до 4-5 месяцев, до полугода. Все зависит от погодных условий. Почему? Потому что зимний период, там туманы в ущельях, на перевалах, все, вертолеты не летают, поэтому очень было тяжело. И когда где-то что-то выбиралось, вместо там погода распогодилась, и все, тогда были замены, да. Поэтому, как только уходили, следующую партию уже начинали готовить. 2-3 месяца уже начинали готовить. Да, соответственно, замену уже начинали готовить. Как только отправили одну роту, начинают готовить уже другую замену. Из числа молодых, молодого пополнения, через 2-3 месяца они уже срок службы уже подойдет. И вот таким вот. Многие, допустим, которые пришли на замену на месяц, до месяца в отпуск отправляли. Через месяц они приходили, обратно записывались в таджик-роту,
И после подготовки обратно отправлялись на 3-4 месяца. Я говорю, вот, 2 рет 3 рет барған балалар бар. Срочной службы 2 рет барған балалар бар. Сондай. Интересно. А когда вот несчастный, ну как не несчастный случай, наверное, да, ранение, смерть, насколько тяжело вам было как командиру доставлять? Вам лично приходилось это делать? Как все это было? Да, Груз 200, да? Да, в 96 году мы в июне месяце, 1 июня мы пришли на замену 10-му батальону, 11-й батальон пришли на замену, и буквально на 5-й день на соседнем посту произошло нападение. Нас подняли в ружье, мы боевой выход мы пока прибыли на соседний пост, там уже боестолкновение закончилось, перестрелка с сопредельной стороны, с Афганистана, и погиб солдат, алматинец Бисимбаев. Вот я груз 200, вот его как раз на Казахстан, на вертолет, на Душанбе мы отправлял. Потом через месяц службы тоже тоже с другого подразделения, не с нашего. Я в моем взводе 30 человек, я как привез, и все 30, все благополучно всех доставил домой, родителям и так далее. Мне как бы повезло. У других подразделений были, конечно, потери, боевые потери были, да, боестолкновения. Вот с Павлодара, с Аксу, Павлодарской области, Аксу, Ермак, бывший Ермак, с Аксу, был погибший. Вот я помню, русский парнишка был. Вот уже отправлял я. Это уже где-то, по-моему, месяца через 1,5 тоже было боевое столкновение. Вот я отправлял тоже. С нашего Восточного Казахстана, да, есть человек, который умер? Это первый погибший в бою солдат, это Раджан Батырхан. Да. Раджан Батырханов погиб в сентябре, да, в Катон-Карагайском районе. В сентябре 1994 года первый погибший из числа казахстанского батальона, младший сержант Раджан Альмияұлы Батырханов, қайтыс болған, ерлікпен қаза тапты. 200 маджахет содырлардан өзі командирін аман алып қалып, командир болғанда әскери Ресей офицерді аман алып қалып, өзі сондай жарақат алып, сол жарақаттың отрядтан уақытымен көмек, медицинский көмек келмегенден кейін, он от потери крови, погиб от потери крови. Қазір енді өзінің... Ол енді өз ауылында жерленген. Келдіңіз, Көктас қойылған? Көктас мектебінде қойылған. Және де Катон-Карагай жақта погранотрядтың атын берген. Және де осы Шығыс Қазақстанда 7-ші ротаның 4 баласы бар. Семейдің өзінде, Шар қаласында, Аягөз қаласында. Аягөз туралы айтқасыз. Аягөз қаласында бар. Және де Тасбұлақ деген Ұржар ауданы, Тасбұлақ деген ауылында қайтқан бала бар. Және де Мақаншының өзінде, бұрын Мақаншы ауданы болған, бірақ сол қазір Ұржар ауданы екі ауданды біріктірді ғой. Қазір Ұржар ауданы Мақаншы кентінде сол қайтқан баламыз Өгізбаев Алихан қайтқан ауылдарында көшенің аттары берілді. Мектептерінде Көктас қойдық біз, біздің одағымыздың, Қазбат одағымыздың атымыздан. Сосын әкімшілікпен бірігіп мектеп көше аттарын бердік. Және де осы Мартыненко, Шар қаласында бар, Мартыненконың көшесі бар. Семей қаласында қайтқан бала бар. Және де айтып отырмын, Аягөз қаласында қайтқан баласы. Сол бір бойда осы 4 бала қайтқан бар Өскеменнен. Өскемен Шығыс Қазақстан облысы, ол кездегі Шығыс Қазақстан облысы, сол 4 бала бір бойда сол 97-ның 7-ші сәуірінде қайтқан, 95-ның 7-ші сәуірінде қайтқан балалардың 4 бала
және де шекарашы 96-да қайтқан шекарашы Зырянов қаласында бір бала бар. Қазіргі Алтай қаласы. Иә, Зыряновск, бұрынғы Зыряновск қаласы. Сосын тағы да бір шекарашы Рейдер қаласында бар, қайтқан шекарашы бала. Осы Шығыс Қазақстанда бір 5-6-10 шақты баладай бар қайтқан. Тәжік ауған шекарасында қайтқан балалар. Осы шығыстан ғана осы. Ал сол көк тастарды қойғанда, іс-шараларды ұйымдастырған сіздердің одақтың мүшелерінің жеке қалтасынан ғана шығарылып жатыр қазір. Ешқандай мемлекеттен ондай көмек жоқ. Өз қаражатымыздан, взнос, членский взнос жинаймыз. Вот так болғасын членский. Мы существуем только за счет членских взносов. Ну и, конечно же, материальная помощь, пожертвования, ну, в основном таких мало, конечно, спонсорской помощи. Но в основном, конечно же, мы существуем за счет своих членских взносов, сами собираем деньги и проводим такие вот мероприятия. Военно-патриотической направленности, конечно же, ну и установка мемориальных плит, где учились наши боевые сослуживцы, погибшие на таджик-афганской границе. Мне қазіргі таңда 30-дан артық көктас қойылды Қазақстан бойынша. Қазақстан бойынша 30-дан. Барлығына өзіңіз барып, өзіңіз ұйымдастырып барлықтың командамен, үлкен жұмыс қой. Қызылорда, Шымкент, Алматы, Тараз, Көкшетау, Қостанай болдық, Жезқазғанда болдық, мысалы. Маңғыстау, Орал, практически везде. Қазақстан бойынша бүкіл жерде. Радик Қаймолдинов, мысалы, Орал батыс Қазақстан облысынан, Орал ар жағынан, мысалы. Үлкен жұмыс қой, кәдімгідей үлкен жұмыс. Это и энергозатратно, и трудозатратно, и материально затратно. Қазақстанның төңіректеріңізде біздің, мысалы, одақтарымыздың филиалдары бар, мысалы. Сол балалар көмектеседі, өзіміз сөйтіп әйтеуір қарым-қатынас осы әскери патриоттық рухта деп жасөспірімдерге тәрбие берейік деп, білгенімізді оларға үйретейік деген сияқты сондай мақсатпен істеп жатқан жұмыстарымыз. Күшті, керемет. Өйткені оны екінің бірі істемейді, екінің бірінің қолынан да келмейді. Мүмкін басында жасап, одан кейін шаршап, жарайды қойшы, менсіз ақ істейді деген бір адамдар болғалы мүмкін еді, бірақ сіз до конца істеп жүргеніңіз, до конца бірге жүргендеріңіз, это үлкен құрмет. Сондықтан бас ием алдарыңызда. Өйткені ол тарих. Біздің не так Қазақстан тарихы өте көп өзгерістерді көрді, көп деген белые пятна дейді ғой. Белых пятен у нас много, очень много всего. И когда вот именно люди, которые побывали, не знаю, там, оригинала, так скажем, видевшие там все это вживую, от первоисточника, если наши потомки потом все это узнают, увидят эти памятники, прочитают это все в литературе, увидят в таких видеофильмах, мне кажется, это очень хорошее дело делаете вы, господа. Марлен, вам вопрос. Вы сейчас состоите Қазбатта, осы организацияда, осы одақта. Лично ваши эмоциональные, наверное, может быть, чувства, почему вы здесь? Я понимаю, что это, возможно, больно в каких-то случаях, да, вспоминать, потому что мы тогда с вами вместе ездили, и Азамат тоже, он говорил, что больно вспоминать это все, обратно эти, как флешбеки, моменты. Был ли момент, когда вы хотели уйти, не хотели этим заниматься, или почему остались? И, может быть, другие ребята тоже так же чувствуют? Уже с точки зрения рядовых солдат, я спрашиваю. Я вас понял, это, как говорите, допустим, те же слайды в голове прокручивают. Естественно, конечно, все это вспоминается. Вспоминается, естественно, все это не без этого. А уйти, как бы говорите, нет у меня. Лично у меня такого желания никогда не было, и, надеюсь, не будет. Наоборот, сейчас как бы больше духом воспряли, потому что нас много. Во главе с Оскаром Азамовичем. В общем, такие. Допустим, вот мы вот во второй раз в этой передаче, благодаря вот этому всему, судьба, как говорится, я лично думаю, что нет. У меня такого мысли даже не было.
Ну, значит, у вас, как сказать, трансляторы, наверное, да? Трансляторы информации для общества, для будущего. Наверно. Такая миссия, наверное, заложена. Может быть, да. Да, так что лично для вас вопрос я задавала только что Аскару Рамазановичу. Вот там, побывав 4 месяца или 3 месяца вы там были, раскрылись ли у вас какие-то другие качества, которые, возможно... Естественно, раскрылись. Что именно, допустим, чтобы вы у себя, может, ответили, может быть, у друзей рядом кто был? Если честно признаться, я, наверное, более мужественнее стал. Более мужественнее стал, потому что я, как и раньше говорил вам, я воспитывался в педагогической семье. Того не делай, этого не делай, но все равно она меня конкретно воспитывала, можно сказать. Мужчиной так бы сделала. До этого, естественно, я и никакие самые не хотел даже служить. Я и говорю же, что попав, допустим, в Атаре в то время служить в Атаре было очень сложно. Это была одна из самых, Аскар Рамазанович знает, одна из самых сложных периодов в то время, сами знаете. И Атар сам по себе был такой, часть такая... Суровая, да? Очень суровая. Я попал с одной крайности в другую крайность, можно сказать. И она меня очень так воспитала. Я не жалею, конечно, на сегодняшний день. Нет, не жалею. Ну, хорошо, тогда, Марлен, вам дальше сил, удачи, чтобы Спасибо. дальше вместе были, вместе доводили дело до конца, еще много-много лет, долгих лет вам жизни. И я надеюсь, что вот все, что вы делаете, это все останется в истории. И это никем не закроется, нигде цензура никакая не будет, и все услышат действительную правду, увидят, как все это было, и эмоционально прочувствуют. Почему? Потому что мы должны знать, что наши дети, ну тогда вы, у них было мужество, что мы не только должны вспоминать Великую Отечественную войну, да, слава всем героям, кто был там, участвовал, не только Афганскую войну, ну и, конечно же, историю вот 90-х годов, начала 2000-х годов, потому что это тоже геройство и это тоже мужество. А вот сейчас, на будущее, какие у вас планы? У вас планируется документальный фильм, да? Немного, может, про него расскажете, зачем мы это делаем? Или мне рассказать, как, чтобы люди знали? Про документальный фильм про Казбат, про героически погибших солдат, о которых будет и о вас будет этот фильм. Зачем мы это делаем? Ну, во-первых, это, конечно же, поднятие имиджа вооруженных сил Республики Казахстан, чтобы было желание у нашей современной молодежи идти в армию, служить в армии. Это поднятие имиджа вооруженных сил Республики Казахстан. Ну и, конечно же, нашего ветеранского движения, конечно же, воспитывать детей на подвигах, наших подвигах в те далекие 90-е годы, чтобы сейчас у молодежи это все делается ради патриотизма, ради казахстанского современного патриотизма, нового казахстанского патриотизма, обучения, мужеству, патриотизму, любви к родине на примере братьев, отцов. У нас уже вот многих, уже и внуки, у меня, допустим, двое внуков, завтра не ертең өсетті, сосын соларға жасөспірімдерге міне өнеге болсын деп та. Ол кәдімгідей, ол міне сізді айтып жатсыз ғой, ол кәдімгідей тарихпыз деп. Біз міне 90-шы жылдар қазір уже бүгінгі күн ертең тарих болады да. Сол сияқты сол тарих ер азаматтар, вообще қазақстандықтар негізі тарихты ұмытпау керек. Ол жасөспірімдерге болашаққа өнеге болсын деп осы Тәжік-Ауған шекарасындағы ардагерлерді, қақтығысқа қатысқан ардагерлердің тарихын айтып, мектептерге, балаларға көрсетіп, сондай міне ағалары болған деп көбі мысалы жаңада көбі айтып жатыр да, біз мысалы Тәжік-Ауған шекарасы туралы естімеппіз. Бірақ біз ең бірінші Қазақстаннан барған бітімгершілік операцияға Қазақстан, бірінші президент елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев кезінде бізді келісімшарт бойынша ОДКБ-ны жіберген, сол
тмд елдерінің шекарасын сонау тәжік ауған шекарасында қорғағанбыз. Ол жаңғыз Қазақстандан мен Өзбекстаннан болды, Қырғызстаннан болды киргизский батальон, Өзбекстаннан өзбек батальоны болды. Бірақ өзбектер өздерінің шекарасын, өздері жақты шекарасын ауғанмен шекаралас қойылар, сол жағын усилить етті да. Ал енді қырғыздарын батальон жіберді, олар көбінесе Мургаб, Харок жақта, Ишкашимский погранотряд, Мургабский погранотряд, Харовский погранотрядтарды қырғыздар усилить етті. А бізге Калайхунское направление досталось, Казахстан батальонына, Казбатқа досталось самое тяжелое направление. Это Ванжское, вот, Калайхунское, на стыке Московского пограничного отряда и Харокского, самый вот тяжелый вот этот участок границы протяженностью около 300-400 километров, батальон, 500 человек. Мы совместно с пограничниками Российской Федерации, Федеральной службы пограничной России, совместно усиляли участок вот этот, вот, охраны границы. От контрабанды, оружия, наркотиков. Почему? Потому что после афганской войны в Афганистане осталось очень много оружия, само собой, конечно же, ну и наркотрафик. Где идет война, там нужна финансовая подпитка. Первая чеченская компания, Хаттаб, полевой командир, он проходил через нас на Чечню, это факт, тогда еще молодой Хаттаб, полевой командир, он проходил через нас границу, он прошел, были факты, то, что он прошел через нас. Как раз первая чеченская компания, вторая чеченская компания, все вот эти вот боевики, маджахеды с пакистанской границы через Афганистан шли на чеченскую компанию, вот эту Чечню. Вот. Большая история, большая история. Могло быть что-то по-другому, мне кажется, да, если бы не те события. Да, в принципе, видите, далеко, конечно, далеко на внешних границах СНГ, не на наших границах, но тогда еще там мы защищали интересы своей родины, Казахстана. По приказу, опять же, той же родины мы защищали ее интересы на далеких внешних границах СНГ. Это в те времена нужно было правильное решение глав государств, чтобы нужно было усилять границу. Маджахеды как раз вот шли, вот, я говорю же, наркотрафик, все это, все, что в свободном доступе, все это, граница была голая. Развал Союза, 90-е годы, во всех союзных республиках шли гражданские войны, это везде, это однозначно. Ну и одна из горячечных республик, это был, конечно, по праву Таджикистан, шла гражданская война в Таджикистане 91 по 97 год, и только в 97 году, 27 июня, сейчас в Таджикистане считается днем всемирного примирения таджикского народа, это у них государственный праздник. В 1997 году Банк формирования и законное правительство во главе с Эмомали Рахмоном в Ташкенте подписали договор мирный как бы о прекращении войны, и после 1997 года уже пошло более-менее легче, там уже боевых столкновений были периодичностью уже меньше. И я говорю, до этого говорил, в 1999 году полных 20 ротаций закончились, и в 1999 году вывелись, остались только 100 человек пограничников, 4 неполных ротации. Да, до 2001 года стояли всего лишь 100 человек, уже и россиян уже меньше, потихоньку границу уже начали таджики сами уже частично брать в свои руки, уже формировать свои пограничные войска Республики Таджикистан, и потихоньку, участок за участком мы передали, и 8 февраля 2001 года мы официально вывелись. 8 февраля считается официальным днем вывода коллективных миротворческих сил из таджико-афганской границы. Вот уже на протяжении нескольких лет мы празднуем эту дату, да, обязательно во всех регионах Казахстана.
собираемся на памятниках и так далее. Аскар Рамазанович, ну теперь поделитесь, пожалуйста, вот с 2020 года, какие привилегии точно у вас, у ветеранов таджико-афганской событий войны? Можете, что у вас есть, что вы можете похвалиться? И как долго вы к этому, наверное, шли, да? Много лет же не было. Да, наша организация, я говорю, мы как уже официально юридически зарегистрированно существуем уже более 15 лет. Я сам уже 3 раза переизбирался. У вас Да, переизбрался как председатель, да, как председатель более 5 лет. Согласно уставу я уже 3 раза переизбирался. Но вообще мы до этого совместно с ветеранским движением афганцев мы работали, есть такой Шарип Утигенов Шарип Абдумаликович, мы Союз ветеранов Афганистана и локальных войн Республики Казахстан, председатель. Мы с ним работали в тесном, до сих пор сейчас работаем. Айтуган у нас есть, наш таджик у Шарипа Абдумаликовича является замом по локальщикам, вот, по таджикам. В тесном контакте проводим все мероприятия. И с 22 года нас официально признали ветеранами боевых действий на территории других государств, благодаря президенту Касым-Жомарт Кемелевичу Тухаеву. С 2020 года мы официально приравнялись к афганцами. Получаем специальное господособие в размере 17 622 тенге. Это, кроме того, у нас в Астане решением местного маслихата мы получаем коммунальные услуги, компенсацию за коммунальные услуги в пределах 16 700 тенге. Ну и, конечно же, вот сейчас на днях уже упадет ежегодное единовременное пособие 45 МРБ по решению Астаны 45 МРБ. Это 166 тысяч к Дню Вооруженных сил и Дню Победы над фашизмом 9 мая. Единовременное пособие выпадает у всех в Казахстане. Но жаль то, что всем выпадает разная сумма, где-то в зависимости от бюджета региона, от бюджета местных исполнительных органов, решением местных исполнительных органов, там сумма разная, колеблется от 100 тысяч до 200, некоторые 200 тысяч, где-то в пределах 150, где-то меньше 100 тысяч, поэтому это все решением местных маслихатов, решением местных областных маслихатов. Кроме того, мы пользуемся льготами санаторно-курортными. Раз в год мы можем на 14 дней съездить в санаторию на лечение. Затем лечение госпиталя, ветеранского госпиталя. У нас в госпитале в Казахстане всего лишь 2 госпиталя, это в городе Алматы и в городе Астане. Но туда попасть очень тяжело. Почему? Потому что льготных категорий много. Очередь. Да, очередь очень большая. Туда же входят и чернобыльцы, и семейский полигон. Туда уже ходят, они приезжают в госпиталь лечиться, по-моему, даже 2 раза в год у них, по-моему, по льготам у семейцев и чернобыльцев. Ну и само собой иракцы, конечно, есть Карабах, конфликт этнический в Нагорном Карабахе. Сами афганцы, поэтому в госпиталь, конечно, попасть очень тяжело. Но санаторно-курортные 14 дней, в принципе, раз в год. Кроме того, решением городского города Астаны маслихата у нас зубопротезирование есть, правда, не всем, определенное количество суммы выделяется, кому не есть необходимость зубопротезированием, занимается зубопротезированием. Затем, конечно, есть льготы на приобретение определенных льготных лекарств для категорий, которые зарегистрированы согласно ОСМС. Да, вот, медицинская, есть определенная категория лекарств, которые предоставляются бесплатно. Это опять же через медицинские, те, которые состоят уже на учете. Вот такие льготы и категории есть. Это довольно-таки очень приятно. Да, что государство, конечно, заботится о нас, конечно, очень приятно. Ну, вы, получается, сейчас, вот в мирное время, выполняете ту же работу командира, да? Заботитесь о своих о своих подчиненных, о ветеранах, да. Да.
Даже Ну большая и, конечно работа. же, да, вот у нас среди нас очень много сейчас инвалидов. Сейчас более 1000 инвалидов у нас. 1100 инвалидов. Вот, разной степени. У кого-то третья, у кого-то вторая. Вот, даже Кайратбектің өзі бірінші категорияға ауысты. Нуржан Байбасанов, вот, в музее мы записывали. Худощав, да. Полковник. Ну вот этот полковник, он тоже, у него вторая группа. Ну, допустим, сондай бізде мүгедектер арамызда бар, сол сондайларға көмек, бірімізге көмек көрсетіп, білгенімізді айтып деген сияқты, где-то какие-то бесплатные концерты, спортивные передачи деген сияқты, спортивные мероприятия. Вот сондайларды, где сами организуем, где-то другие организуют бесплатные билеты, опера, театр. Деген сияқты Астанада қандай нелер өтеді, концерттер өтеді, сол жерге ардагерлер барыңдар деп бесплатно билет береді. Музей посещения. Внутренняя политика, да. Вот, например, Байтерек у нас бесплатно вход. Байтерек. А так, по-моему, 4000 сейчас. Я Да, летом вот, ездила. пожалуйста, у нас Да, бесплатно. 4000 например. билет. Вот, допустим, неге бардық қой, Алжирға бардық қой. Для нас, для нашей категории там бесплатно. Удостоверение. Все, ветераны, все, там потому что инвалиды первых, вторых, третьих, ветераны входят в Я в категорию. музей как-то заходил. Потом, да, музей бесплатно у нас. Мелочь полсуда приятно, да? Вроде мелочь, да, вот, например, Байтерек, Тёртман, вроде мелочь, а приятно. Допустим, где-то банно-прачечные комбинаты, бани, скидка 50%, где-то уже приятно. Где-то даже по стрижке, вот, шаш-алуга, или процент скидка важна. Вроде мелочь, но приятно. Это такое человеческое больше, да? Да, человеческий фактор. И элементарно мне, мысалы, проезд в городском транспорте у нас в Астане и во многих городах, да, бесплатно. Бессрочные картки. Карточки дают, Валидатор. 90 теңге валидатор. Он бесплатно. Бесплатно. Вот полда вроде бы мелочь, а вот Общественный машинам сынып қалды, жарты жыл мне туда-сюда с несколькими пересадками уже 180 туда, 180 обратно, вот уже почти пачка сигарет. Ну, автобусы в Астане, кстати, хорошие. У нас не такие. Да. Вот Чуть-чуть критику сделаю местным. Ну, это приятно. Это человеческий, наверное, фактор тоже все равно, что помнят, что чувствуют, да, не забывают, что все равно как-то они участвуют в вашей жизни вот, с точки зрения как государства, наверное, да, потому что все равно вы поехали туда, отстаивали наши границы, ну, как бы наше будущее, наверное. Интересы нашего государства. Интересы нашего государства, и это не должно забываться. Хотя бы таким образом, конечно, понятное дело, да, что, может быть, у государства сейчас нет возможности там большими суммами, большими компенсациями какими-то отдать долг, наверное, да, помочь. Ну, мелочь полсада приятно. Ну, конечно. Да. Ну, со своей стороны тоже мы не остаемся в стороне. Вот, допустим, в прошлом году вот Шығыс Қазақстанда Абай ауданында өрт болған кезде, мысалы, қайтқан семьяларға осы ардагерлер біз ақша жинап, ақшада келіп көмектесіп кеткенбіз. Былтыр мысалы Қостанай облысында Әулиекөл ауданында өрт болған кезде қатты апат. Сол жерге де біз мысалы киім-кешек, ақшада киім-кешек, сосын продовольствие. Вот Нурланом мы на его минивене вот ездили, отвозили. Ну, только так. Да, помощь, допустим. Да. В этом году вот по наводнению тоже мы в Тургайской области, тоже наши ветераны помогли. Тоже определенный свой үлесімізді қостық та енді халықпен бірге болайық деп. Біз біргеміз деген антымыз бар ғой, сол сияқты елден қалмайық деп сол елге де көмек беріп жатырмыз. Бізді шеттепмей, шетте қалып қоймай, елімізбен бірге көріп жатқан қиыншылығымыз, мысалы Күлсарыда бізде 4 семья ардагерлеріміз судың астына кетті, үйлері. Оларға да енді жағдай қаражаттай көмек жасап жатырмыз. Оралдың балалары, Атыраудың балалары өздері одақ болып, о жақта бөлек одақ, облыс одағы бар, сол облыс төрағасы бар, Қанат деген. Солар көмектесіп, ардагерлерімізге көмек беріп жатырмыз. Сондай жағдайда өзімізге, бірімізге көмектесіп деген сияқты. Сондай сарада жұмыс істеп жүргеніміз. Действительно, у нас все равно страна большая. Хозяйство, как говорится, у меня бывший начальник был, Аким.
И он говорил всегда: у меня хозяйство большое, про район говорил. У меня хозяйство большое, я не успеваю там аржак, бержана. Вот как и у нас Казахстан большой, поэтому хорошо, что вы есть. И у вас много целей, много задач вы перед собой ставите, достигаете этих задач. Я желаю вам, чтобы ваши ряды пополнялись только бывшие ветераны, офицеры, рядовой болса, да, кем болса, да, участник тех событий, громких событий тех времен, о которых, возможно, наши внуки, может, и не узнают, ну, как бы не будут знать, понимать, что это такое. Но вы были там, вы там создались как большая команда, я думаю. Почему? Потому что Казахстану сейчас очень необходимы человеческие ресурсы. Грамотные люди, специалисты, люди с большой буквы. И вот эта школа жизни, школа мужества, которую вы прошли, наверное, дало вам возможно сейчас быть не просто людьми нашей страны, да, а именно гражданами большой буквы. И та помощь, которую вы оказываете друг другу, помощь оказываете обществу, людям, она бесценна, да, потому что только объединением мы можем друг другу помочь, потому что по всей степи, по всему Казахстану невозможно всех собрать, да, там непонятки возникают, хаос может где-то возникнуть, а тут понятно, у нас есть командир, бывший командир тех времен, а сейчас командир Казбата, который может объединить одним своим голосом, да, собрать. И это очень большая работа. Спасибо вам большое. И за эти дни, с того подкаста, с тех времен, как я с вами уже общаюсь, я пересмотрела, может быть, свои даже какие-то мировоззренческие установки по поводу, я не знаю, там, страны, будущего, не знаю, там, безопасности и в целом уважение к мужчине. Ну, это мужскому, приятно, что да. мы изменили, мы ветераны, это изменили очень... свое мировоззрение. Это нам, конечно, приятно, да. Почему? Потому что мы всегда как-то живем сегодня, завтра и не думаем ни о чем, а что случись. Вот кому мы пойдем? Мы пойдем только к нашим мужчинам, которые нас защитят. И очень хорошо, что вы есть, что вы прошли тогда такую школу и сейчас воспитываете будущее поколение в правильном направлении. Рахмет келгендеріңізге, жүгартып анау Астанадан келгендеріңізге, жол ауыр, қиын болса да, оған қарамастан үлкен материал бердіңіздер, үлкен ақпаратпен бөлістіңіздер. Оның бәрі енді видеода, осы каналымызда қалады, ары қарай таратылады. Жас ұрпақ в целом Қазақстанның қоғамы, қазақ елі оны көріп, өзінің бағасын беріп жатар, мүмкін какие-то у них воспоминания тоже будут, может быть, они поделятся в комментариях там воспоминаниями, там родственник был в тех событиях. Ну, в целом, я буду очень рада, мы будем очень рады всем комментариям, лайкам за поддержку и огромное спасибо. Рахмет, здоровья. Рахмет.